Америкада әрбір төртінші американдықты теледидардан көрсеткен екен. Ал бізде әрбір әнші балапанды экраннан беріп шығады. Көрдің бе айырманы? Оларда көшедегі адам, ал бізде әншіні. Өй, сол американ бар болсын. Адам таңдай білмейді. Ассалаумағалейкум. Жапырақ сарғайды деп, отарын күзеуге айдағалы, астығын қамбасында жинағалы отырған ағайын. Ал қаланың өмірінде тек шкафтан былтырғы көртемен күздік бәтенке алуғаны өзгеріс. Мен абайсызда ауыл мен қала деп бөліп қойдым ба. Өзі Қазақстан Орталық Азиядағы ең урбандалған мемлекет екен. 50% халқымыз қалада, қалғаны 45-і ауылда. Бірақ мен осы Астана мен Алматыны арман қала қылып көрсете беруге сәл қарсымын да. Себебі аймақ та даму керек. Ауылда да адам қалу керек. Қазақстан бір келкі дамыса ғана Қазақстан. Солай емес пе? Өстіп-өстіп депутат боп кетпей тұрғанда аңдатпаны өткізіп жіберейін. Тарих екіге жарылған күн. 2977 адамның обалын кімнен сұрайсыз? Салтанат Байқошқарова, ақшаға бала жасауға бола ма? Асыл жарым, жайнаған жасыл бағым. Олар бізді ұмытқан жоқ, ал біз оларды ұмытып кеттік. Әйелдің орны үй емес ринг, алақан емес жұдырық. Дұрыс па? Орталық хабар осының бәрі. Сөз термеңіз, ой теріңіз. Айналайын, айналайын, аспанында ай болайын. Айналайын, айналайын. Бітті ме? Жоқ. Басталды. Әлемнің тарихы енді біздің дәуірімізге дейінгі, немесе одан кейінгі болып бөлінбей. Енді бұл заман 2001 жылдың 11 қыркүйегіне дейінгі, және одан кейінгі болып екіге айрылған. Нью-Йорктегі қос мұнараның құлауы тарихтың қайғылы беттеріне қатталды емес пе? Бірақ анау сирена әлі өшпеді. Бомбалар әлі түсіп жатыр. Олар өздерін әлі жарып жатыр. Бұл сонымен ең сұмдық теракті ме? Әлде қолдан ұйымдастырылған керемет өтірік пе? 2977 адамның обалы кімнен? Ауғанстандағы 10 мыңдаған адамның сұрауы кімнен? Дүниені дүр сілкіндірген дүрбелен, қаралы қыркүйек, қара жамылған халық. 11 қыркүйек тарихтағы қара таңба. Күні кеше күллі адамзат Нью-Йорктағы лаңкесті оқиғаларды көріп жағаларын ұстады. Дүниежүзілік сауда ұйымының қос ғимараты 10 секундта құлаған сәттен бастап аттай 13-лі артта қалыпты. 2977 жан жер жастанды, 1300 бала жетім атанды. 11 қыркүйек құрбандарының 500 туысы қазір Бен Ладен отбасының компаниясымен 1 триллион доллар үшін соттасуда. Олардың мақсаты болашақта осындай шабуылдарды қаржыландырмау. Вашингтон 13 жылда қорғаныс министрлігіне барлау қызметіне Ирак пен Ауғанстандағы соғыстарға 7 триллион ақш долларын жұмсаған. The Washington Post газеті аса құпия Америка атты мақаласында қазір 854 адамның қауіпсіздікпен өте құпия айналысатынын, 2001 жылдан бері құпиялы барлау жұмыстарын арнап 33 ғимарат кешені салынғанын жазады. Қан мен тер, ақштың 6 мыңнан астам әскери қызметкері терроризммен күресеміз деп мерт болды. 43 мыңы жараланды. Жарақат алғандардың көп болуы американ денсаулық сақтау жүйесіне шамадан тыс ауыртпалық түсірді. Будь Аллаха, это будь любви, а не войны. 11 қыркүйек оқиғасы күллі мұсылман атаулыға жағылған дақ болды. Арандауға бой алдырмағанмен алалауға түсті. Әл-Каида мен оның әрекеттерінен аулақпыз дегенмен батыстың тас жүрегі жүгімет. Көпке құм шашуға болмайтынын ұғындыру үшін тіптен сол жылдары арнайы фильмдер түсірілді. 11 қыркүйекке дейін ақш рейстерінде қол жүктерін тек 10% ғана тексерілетін. Террористік шабуылдан кейін Джордж Буш барлық жүкті тексеруге құқық беретін заңға қол қойды. Жолаушылар содан бері аяқ киімі белбеуі сұғыятын құтысында сүзгіден өткізеді. Сөзсіз бұл қадам халықаралық авиация жүйесіне әсер етті. Осыдан 4 жыл бұрын жарты ғасыр бойы ақшының қауіпсіздік комитеті жасырған құпия құжат жарияланды. 1962 жылы америкалықтар Кариб теңізінің үстіне өздерінің жолаушылар ұшағын құлатып, кінәні кубалықтарға жаппақ болған.
бірақ бұл жұмыс қарекеттері қағазда бекітілгенмен іш жүзінде орындалмады. Кім білет, бәлкім 40 жылдан кейін қаралы қыркүйек оқиғасынан басқа қыр ашылар. Бұл азаматша ғылымға жеке басындағы мәселені шешу үшін келген. Кейін басқалардыкінде шешіп кетті. Өзі директор, бірақ мансап қор емес. Армысыз аға, қош келдіңіз, төрлете беріңіз. Алдымен Құдай, одан кейін талай қазақтың шаңырағына, жөргі кейсі мен сәби қызығын сыйлауға себепші болып жүрген адам кім? Әрине, ол Экомет адам ұрпағын өрбіту емханасының ғылыми директора, биология ғылымдарының доктора Салтанат Байқошқарова. Қарсы алыңыздар! Салтанат ханым, қош келдіңіз. Саламатсыз ба. Көргенімізге қуаныштымыз. Мен де қуаныштымын. Салтанат ханым, сіз жайлы жұрт біраз біліп қалды. Теле сұхбаттардан да жиі көрінесіз. Қазір біздің сұхбатымыз қандай сұрақтан басталады деп ойлайсыз өзіңіз? Білмеймін. Жиі қойылатын сұрақтар қандай? Енді кім біледі, бұл жұмысты қалай бастадыңыз? Бұл нәрсеге не себепші болды? Дәрігер болуды армандадыңыз ба деген сұрақтар. Өте дұрыс, міне осы жұмыс жаңа басында айтып кеттік. Бұл ғылымға бұл келу себебі өзіңіздің жеке бастағы мәселеңіз деп айтып кеткен болатынбыз. Осы жайында ашығырақ айтып берсеңіз, өз аузыңыздан естейік. Енді мен табиғатымнан әр адам өзі дүниеге келген кезде сезетін болу керек, кім болады, кім болғысы келеді дегендей, бірақ көп адам адасып жүреді. Жалпы мен біраз адасып жүрдім де, бірақ бәрі сол... Қарсылады болдыңыз басында? Мен негізі әкем енді ел басқарған, партия қызметінде үлкен жұмыстарда істеген, кезінде бірнеше рет депутат болған сондай кісі болатын. Сондықтан сол кісіге ұқсаймын деп, енді үлкен баласы болғандықтан, енді біз отбасыда 4 қыз, одан кейін 3 ұлымыз. Олым болмады деп, әбден төрт, үлкен өзім. Содан кейін енді әкем жолын қуым келді алғашқы кезде. Республикалық профсоюз одағында істедім. Бір жылдай, бір жарым жылдай, одан кейін бәрбір сол өзімнің кішкентай кезімнен өзімнің ойымда жүретін медицина саласына қарай бұрылып кеттім. Сондықтан ойладым, енді әйел адам болғаннан кейін, отбасы құрғаннан кейін, енді еріңнен асып, менше жаңағы басшы қызметке ұмтылу, ондай жағына құмар тегім келмеді. Сондықтан ол жағынан ауысып, өзімнің кәсіби жағыма қарай ауысып, осы медицина саласына келді. Экометтің аясында 20 жылға жуық қызмет істеп келеді екесіз. Енді мынандай бір банал сұрақ қояйын, осы 20 жылда қанша сәби дүниеге келді? Енді 5000-ға жуық деп айтуға болады. 5000-ға жуық? Иә, өйткені оның ішінде талайларын білетініміз бар, білмейтініміз бар. Алыс шетелдерде де біздің балаларымыз тұрып жатыр, жақын шетелде де, Қазақстанда да. Біз бір кезде 1-2 ғана маман болып бастағанбыз жұмысты осы 20 жылға жуық бұрын. Енді қазір мұны, Құдайға шүкір, 150-дей адам жұмыс істеп жатыр. Екі орталықта, Алматы, Астана және Таразда жаңағы өзім айтқан сіңілім, дәрігер Перизат, менде бір 10 жылдай жұмыс істеп, одан кейін елге қарай көшіп, жолдасы мен сол Таразда. Мына енді сіздерге келіп көмек сұрайтын адамдар аз емес шығар. Солардың бәріне бірдей көмектесе аласыздар ма? Жоқ әлде осы сіздің жағдайыңызда біздің қолымыздан келмейді-ау деп қайтаратын жандар? Келетін жағдайлар болады, келмейтін жағдайлар болады. Келмейтін жағдайлар толық. Келмейтін жағдайлар өте аз. Жалпы осы қазіргі технологиялар бедеулікті емдеудің, олар мүмкіндік адамға 95%-ында бала көтеру мүмкіндігін сыйлаған. Сол себепті бұл әдіске жаңағы экстракорпоралды ұрықтандыру немесе лабораториялық жағдайды ұрықтандыру әдісіне дүние жүзінде Нобель сыйлығын берген себебі сондықтан. Бұл әдіс 1978 жылы Англияда басталды ғой. Ең алғашқы бала сол жерде дүниеге келді. Қазір 36 жаста ол қыз күйеуге шығып, өз табиғи жолмен балалы болды. Сол осы әдісті енгізген алғашқы биолог, физиолог, кейін профессор болды ол кісі, Роберт Эдвардс деген кісі. Сол кісіге 2010 жылы
32 жылдан кейін ғана, алғашқы нәтиже алғаннан кейін, дүниеде бір 4 миллион, 5 миллионға бала, жуық бала дүниеге келгеннен кейін, солардың бәрін денсаулығын зерттеп, осы әдістің пайдасын, қандай жаңағы плюстар бар, минустар бәрін зерттеп, соған Нобель сыйлығын берді. Енді кез келген әдіске медицинада Нобель сыйлығын бермейді ғой. Сондықтан бұл әдістің мүмкіндігі сол, егер адам өз талпынса, дер кезінде қаралса дәрігерге, дұрыс дәрігердің жаңағы осы мамандардың қолына тиетін болса, онда 95%-ында бедеулік мәселесін шешуге болады. Бірақ оны көп біздің жерлестеріміз, отандастарымыз, бауырларымыз көбінесе түсінбейді. Келетті ойлайды, келген кезде 95%-ында бәрі екі қабат болып шығады екен деп, кәдімгі кіріп, сол біздің ғимаратқа кіріп шыққан кезде бәрі тізіліп, балалы болып шығатын сияқты болып көрінеді. Олай емес. Ол бірденнен болуы мүмкін. Біреуде 5-ші реттен болуы мүмкін, біреуде 10-ші реттен болуы мүмкін. Ол өйткені біреуге емге, мысалы, бірақ ай кетуі мүмкін, ал біреуге бір жыл кетуі мүмкін. Негізі сіздерді қаражат жағынан қанша тұрады? Қаражат жағынан бұл мемлекеттік бағдарлама бар. Квоталар қазір, мысалы, жылына қазір 700-ге жуық квота бөлінеді. Соның бір квотаның құны дәрісімен бірге 750 мың теңгедей орта шамамен алғанда. Сонда үкіметтің беріліп отқан мүмкіндігі... Толық курс үшін. Иә, толық курс. Оның ішінде тең жартысы дәріге кетеді. Өйткені бұны әйелдің организмінен, әйелдің организмінде айына бірақ ұрық пайда болады. Кейде ол да пайда болмайды. Сол себепті гормондық дәрілер өте қымбат шетелдің. Соларды салған кезде 10-15 ұрық алып шығып, солардан жаңағы табиғи мүмкіндікті бірнеше есе көтеруге болатын себеп сондықтан. Өйткені ол 10-15 ұрықтың бәрі, аналық ұрықтың бәрі бірдей сапалы болмайды. Оның 80% сапасыз болып шығады бәрібір. Ол хромосомдық ауытқулармен. Сондықтан бұл үлкен ғылым. Бұны керектесеңіз, біздің салада жаңадан жұмыс істеуге келген гинекологтардың өздері түсінбейді біздің осы технологияны. Сондықтан тәжірибелі гинекологтың өзі бір жыл, ең аз дегенде бір жыл дайындалады осы әдісті енгізуге, өзінің жаңағы деңгейін жеткізуге, осы әдісті орындауға. Жаңа өзіңіз айтыпсыз, бұның көбі шетелдік дәрілерге кетеді деп. Бұл әдіс бізден гөрі шетелде жақсы дамыған. Иә. Біз қаншалықты артта келе жатырмыз? Қанша жыл керек оларды қуып жету үшін, олардың деңгейіне дейін жету үшін? Енді біздің мемлекетімізде қазір 10 шақты лаборатория жұмыс істейді осы салада. Оның ішінде шетелдік деңгейде жұмыс істей алады дейтіндер, соның жартысынан көбісі жұмыс істейді. Өйткені біздің саланың мамандары көбінесе амбициясы жоғары, жаңашыл технологияларға өзі сондай бір ұмтылып тұратын дәрігерлер. Сондықтан шетелдің деңгейінде қызмет жасайды деп айтуға болады. Медициналық мүмкіндіктер бар бізде қазір. Ақыр келген екесіз, мына сұрақты қоймасыма болмай отыр. Орташа есеппен, Құдай бетін Алла қылсын, бедеулік деген нәрсеге біздің елде көбірек кімге тән? Еркектерге ме жоқ, әйелдерге ме? Енді қазіргі кезде еркекке де әйелге де бірдей тән деп айтуға болады. Өйткені дүние жүзіндегі де тенденция сондай, біздің Қазақстанда да. Әрбір 5-6 отбасы осы бедеулік мәселесімен кездеседі ғой. Соның ішінде 30%-ында еркек кінәлі болатын болса, 30%-ында әйел болатын болса, қалған 40%-ында еркектің де әйелдің де үлесі бар. Яғни 50-50 деп айтуға болады. Осының алдын алуға, қалай алдын алуға болады? Қалай сақтану керек бұндай? Алдын алу, мүлдем алдын алу мүмкін емес. Бірақ та сақтанып жүрсе, адам өзі сақтансаң сақтаймын дейді ғой, Алла солай деп айтқан деп айтады. Сондықтан жаман әдеттерден алыс жүру керек. Қазіргі кезде, мысалы, көзқарастар өзгеріп жатыр. Өмірге жастар жеңіл қарайды қазіргі кезде. Ерте жыныстық қатынастар, кездейсоқ жыныстық қатынастар, мынау арақ, ішімдік, темекі, есірткі, одан кейін мынау көбінесе дұрыс ұйқыменен жаңағы түнменен күнді режимді ауыстырып алатын қазір жастар өте соның бәрі әсері бар ғой организмге. Оның бәрі қазіргі кезде
біз қиын бір жағынан қарасаңыз жұмысымызды жеңілдеткен сияқтымыз. Бізде бүкіл технологиялар бар қазір, кір жуғышымыз да бар, ыдыс жуғыш жағдайымызда, тамақ ұстатымыз да бар бәрі. Бірақ соның зиянды жақтары көп қой қазір. Орталық хабарда қонақтар келген кезде екі дәстүріміз бар. Бірі келген қонағымыз кім болса да, ол әнші болсын, өнерге қатысы бар болсын, өнерге қатысы жоқ болсын, саясаткеріміз болсын, сіз сияқты ғылым саласында жүрген азамат болсын, біз міндетті түрде келген қонағымыздан қонақ кәде сұраймыз. Оны білетін шығарсыз, қонақ кәдемен келген шығарсыз деген үміттеміз, бірақ оған дейін, егер біздің суретшіміздің жұмысы дайын болса, мына бір жұмысқа көз жүгіртіп жіберсеңіз. Керемет сұлық жіберді мен. Керемет әдемі. Біздің ағамызға келген қонақтарымыздың бәрі... Рахмет, қолғайын ба? Сұлуы бір, иә. Рахмет. Қолтаңбаңыз керек. Сосын бұл суретіңіз біздің жұлдызды қонақтар галереясын толықтырып тұрады. Рахмет. Ұнады ғой? Өте ұнады, керемет. Көңіліңізде шықты. Нағыз маман екесіз. Мына суретіңіз біздің студиямыздың, бүгін бағдарламамыздың бірінші кезеңі болса, екінші кезеңі енді ән айту кезеңі. Ол қорықпай-ақ қойыңыз, саспай-ақ қойыңыз, сіздің қасыңызға серік болсын деп біз осы елордамызда жүрген, астанамызда жүрген, есімі елімізге кеңінен танымал, атына заты сай әнші бауырымыз бар. Оның аты Дос. Бүгін студиямыздың қонағы Дос. Қарсы алыңыздар. Ассалаумағалейкум. Қош келдіңіз. Жоғаршыңыз. Қош келдің, Дос. Қош келдік. Мына көлікті жиі ауыстырады екенсің. Бұл қалтаңның қалыңдығы ма? Қалтаңның қалыңдығы ма әлде? Жоқ, қалтаңның қалыңдығы, жоқ, қалыңдығы десем енді мынау көрермендеріміз айтатын болады. Мына бала енді мақтанудан жіберетін болды ғой деген сияқты. Бұл емес, әркім өзінің несі шығар, жаңағы хобби дейді ма? Мысалы сол сияқты. Көлікті жақсы көресің. Енді бір суреттеріңді трактор айдап бара жатқаның, бір суреттеріңді самосвал айдап жүргенің. Енді өткенде бір сұхбат беріп кеттім. Негізі жаңағы ол кезде гадишный дейтін еді ғой, СПТУ-да. Сол СПТУ-да бір жылда оқып кеткен, машинист, тракторист. Енді бұрынғы кезде тәрбиені білесің ғой. 11-ді бітірдің, 10-шы класс бітірдің, ей бала, сен бұлай жүре бермей, үйге пайдаң тиесің. Барда оқыды, барда ауылға жұмыс істе. Бітті ғой сол. Сол ғой бұрынғы тәрбие. Үйге пайдаң тиесің деп. Сол сияқты енді соған барғанбыз. Отбасыңызға тоқтала кетсек. Тоқталғанда қызым бар. Күн нұрынан жаралған. Сосын жаңағы үйде шәйнектің шопыры бар. Кеншегім. Көп сұхбаттарда жас емеспіз деген сөз тіркесін жиі қолданады екенсің. Біз енді жас емеспіз деп. Енді бұйырса келесі жылы 40-қа толы. 40-қа? Бірақ киген киіміңе, сахнадағы ұстанымға қарағанда олай айтпайсың. Бұл биологиялық жасыңнан ішкі энергетикалық жасыңнан өткенде әкем ренжіп жүр. Қоңырау шалып, ей бала, не болды, папа десем. Ей әкең, мына баяғыда совет өкіметі салған тісім түсіп қалды дейді. Мен айтамын, неше түсті десем, біреу түсті дейді. А қалған ше, қалған тұрады ғой ол дейді да. Сол сияқты 70-ге келді әкем. Бірақ өзің жүрісі, несі барлығы. Баяғыда атама қызығатынбыз. Атамда 91-де келіп қайтыс болды ғой атам. Сонда ешқандай түсі түспеген. Жалпы денсаулықтары жақсы болған. Мүмкін тұқым шығар дейді. Тұқым ғой, дұрыс. Бұл сұрақты қойып отқан себебім мынандай бір сурет дайындаған екен. Сіздің қызыңыз. Мына қызы, бұны егер Дос осы қызбен бірге суретке түсті деп білмейтін адам етіп қарап қалған кезде, бұл сіздің қызыңыз деп айтпаса. Енді иә, ол қазір көпшілік айтып жүреді. Мысалға өткенде Астана жұлдызы болды. Сонда енді қызын алып барын. Жаңағы көлігін алып не етіп бірге барайық, қызым көр. Деп жаңағы барып көрсем, журналист қыз келіп құлағыма келіп, қызыңыз әдемі екен, тым жас екен дейді. Айтып қарады ма, рахмет. Бір кезі келді. Араларыңыз неше жас дейді. Қалай неше жас? Бұл мен қызым, туған қызым десе. А, ой, ой, кешіресіз, кешіресіз дейді. Қызым 17-ге келеді, бұйырсың. 17-ге келді. 11 бітіреді. 11-ді, 11-ді оқиды. Өзің шертершісің. Шертершімін. Болашақта бейне баяндарында әндеріңе сол шертерді қолданам деген ой бар ма? 70-ге келген кезде, келші ана шертерді, шертіп жерейік деп отырамыз. Ал енді дәл қазір енді сұраныс
енді болып жатқаннан кейін енді қалай былай көпшілік ауыз толтырып айтпаймын, бірақ дегенмен де өзім тыңдарманым, өзім жаңағы айтады ғой, өзі нелерім бар. Сондықтан эстраданы өзімнің ұнайтын стилімде жасай берген дұрыс деп ойлаймын. Дегенмен дос келген, Салтанат ханым, келгендеріңізге көп көп рахмет. Мына біздің қонақ кәдеміз бар. Өздеріңізге ұйықтарыңызға артатын сіздердің жұп болып бір әндеріңізді, әндеріңізді тыңдасақ па деген ниетіміз бар. Билейміз бе? Мен би дайындап келген едім ғой, болмай қалды иә. Биді сені келесі бағдарламада бір бишімен бірге шақырған кезде билеп береміз. Қуаныш пен бақыттан мүсін деген, келбетіңнен сенімнің күшін көрем. Сен сияқты мен ешкім еркелетіп, сен сияқты мен ешкім түсінбеген. Асыл жарым, жайнаған жасыл бағым, бағаласаң бақытымы. Қасыңдамын арманды дара құмаймыз, құстың құс қанатындаймыз. Жүректе от жанып, тауларды бетке алып, біргішіп барамыз болашаққа. Жүректе от жанып, тауларды бетке алып, біргішіп барамыз болашаққа. Браво! Қазақстанда 60 қарттар үйі бар екен. Онда 30 мыңнан астам қария мекендеп жатыр. Мекендеп жатқан жоқ ау. Іштен шыққан шұбар жыландардан баз кешіп отыр. Ал ауылда айтсақ, оның қарттар үйіне қандай қатысы бар дейсіз бе? Амансыз ба, апа? Аман, балам, аман. Кімді күтіп отырсыз? Ұлымды күтіп отырым. Көп болды ма? Біраз уақыт өтті. Әлі де болса келіп қалама деп үміттеніп отырым. Келу керек. Міне, үмітін үзбей жол сығалаған қарттар, ата-аналар. Олар бізді ұмытқан емес. Ал біз оларды оңай ұмыттық. Олар өздеріне басқа бала, басқа қыз тауып алған жоқ. Ал біз олардың орнын итпен, тотықұспен толтырдық. Олар бізді өмірге әкелді. Бірақ біз оларды өмірімізге сыйдыра алмадық. Қандай ауыр еді. Шынар оны жеңілдетем де демейді. Ой, семьясы жаман солдар. Айтып күйеу бала. Екі баламды нететем. Үйді босатты деп. Үшеу көтеріп едім, үшеуді өрді. Ішім қағып жоқ. Үнсіздік. Тағдырлары қарттар үйіне тоғысқан қос келіншек бөлмелес, бірақ ашылып сұрақтармайды. Әр қайсының жанды жегідей жейтін құпиясы бар. Бірі тұрмыс құрмай жалғыз қалған, екіншісінің жақындары жақтырмапты. Екеуі де мүгедек. Бірі жанамандығын тілейді, екіншісі тұрмыс құрсам деп армандайды. Мен баламен бала қылдырмай. Бұлай нетеді. Мен оған қара қылмайсың. Мен еще замуж выйду. Заң бойынша коммуналдық мекеме балашағасы жоқ қарттарды ғана қабылдайды. Алайда айласын тапқандар ата-аналарын ақылы бөлімге тоғытып жатыр. Көрсетілетін қызмет ақысы қарттардың қалтасынан шығады. Баласының теперішіне шыдамағандар зейнетақыларын үкіметке төлеп, соңғы тұрақта келмеске кететін жолдамаларын күтуде. Жүректе шер, көздерінде мұң. Сол ақыл негізінде адамды, азаматтарды қабылдау басталды. Қазіргі таңда біздің мекемеде 33 адам ақылы негізінде тұрып атыр. Айлық бағасы тұратын қазір 52 250 теңге. Жағдайым жаман емес, жақсы бәрі.
Сағымжан әжей Малдыбаевтар әулетінен жер басып жүрген жалғыз жан. Көштен қалған 105 жастағы апаны осыдан 6 жыл бұрын ауылдастары Қапшағай қаласында қарттар үйіне өткізіпті. Алғашында сары уайымға түскен әжеге осындағы ақсақалдардың бірі сүйеу болып барынша қолдау көрсеткен. Жақында атамыз бақилық болып, апамыздың тағы да қара жамылған жайы бар. Аяға ұрады, қолға ұрады, дәрі береді, ішеміз әйтесе. Осылайша қарттар үйі қара шаңырақ қайналып барады. Жақыны жатсынғандардан бөгделер безбеді. Дәм түзі жарасып шаңырақ құрғандар көп бұнда. Қараусыз қалам деп ойланбаған шығар деп ойлайым кезінде. Сондықтан кейбір жағдайларда жаңағы балаларыңызды іздесек қалай болады деген ұсыныстарға кейбіреулер қажеті жоқ деп айтып жатады. Қарттар үйі қазіргі трагедия қоғамдағы бітеу жара, алайда сол жараны жазатын әзірге ем болмай тұр. Жол бизнесін бір ауыз жаңалық. Тағы да Қайрат Нұртас туралы. Білем, аса таң қалмайтын жаңалық. Сонда да айта салайын. Қазақ шоу-бизнесі ең жас Қайрат Нұртаспен толықты. Ол мені экранда. Ой, кешіріңіздер, ол тойда жүр. Қайрат Нұртастың бұйылғы жылдық табысы 1 400 000 долларға шығыпты. Теңгеге айналдырып кеп жіберсеңіз, так. Мұқым 100 мыңның үстінде халқы бар бір ауданның бір жылдық бюджетінен асып жығылады. Осыдан кейін елдің еңбек деген баласынан еңбек еткісі келмейтін баласына дейін Қайрат Нұртас болғысы келмей көрсін. Орталық хабар өнерпаздарды алаламайды. Рейтинг үшін деп тек танымалдарды іздеп шарқұрмайды. Соның дәлелі ретінде жас күйші Темір Дулатты 4 сұраққа шақырдық. Темір Дулат, қарсы алыңыздар. Рахмет. Хош келдің, Темір. Студиямызға хош келдің. 4 сұрақ қоямыз. 4 сұрақта өзің жайлы кім екенін, қайдан екеніңді білуге тырысайық жатайық. Сонымен бірінші сұрақ. Ұстазың кім? Ұстазым көп. Негізгі академияда бітірген кезде ұстазым Тұрар Әліпбаев. Екінші сұрақ. Секен Тұрысбековтің неше күйі бар? Секен Тұрысбековтің 12 қадал қазіргі таңда 12 күйі, 12 әні бар. Қандай күйі? Атап бере аласың ба? Енді көп қойта. Көңіл толқын, ақ жауын, шығыс жұлдызы, өкініш, аруана, одан қала берді. Күлтегін, дарабоз, тағы қайсы еді. Мен осы кісінің қасында жүрмін ғой өзі. Жарайды, түсінікті. Үшінші сұрақ, күйші мен домбырашының айырмашылығы не? Домбырашы деген ол біздің бабаларымыз бар ғой. Құрманғазы, Дәулеткерей, Қазанғап сияқты күйшілер сол кісілердің күйін бұзбай дәл жеткізеді. Ол домбырашылар қазіргі ұрпаққа. Ал күйшілер ол өз жанынан күй шығарады, яғни мысалға жаңа айтқан сияқты Секен ағамыз сияқты, Құрманғазы сияқты өз жанынан күй шығарғандар, олар күйші болып аталады. Және Тимур Мыңбаев деген кім? Тимур Мыңбаев. Білмейді кем. 1943 жылы Алматыда дүниеге келген композитор, дирижер. Опера мен балет, симфония мен симфониялық күйлер, соната мен квартет, оратория мен вокалды хорлық циклдер жазған адам. Біле жүріңіз. Бүгінгі студиямыздың қонағы жас күйші Темір Дулат. Өнерін тамашалайық.
әйелдер боксы. Өзім үшін ең жиіркенішті спорт түрі. Ренжімеңіз, бірақ бір-бірінің бетінен болш-болш ұрып жатқан нәзік жандылардың жұдырығынан ләззат алар мен емес. Әйелдің орны төрде, үйдің төрінде. Әйелдің алақаны баланы сипау керек. Алайда бұл бокс 88 жылдан бері спортта, 2009 жылдан бері олимпиадада. Әрі бізде кәсіби спортшының өзін ұрып соғатын оқушы қыздар өсіп келеді екен. Соның бірі. Шаршалаңда шын мықты анықталған сәт. Он бишасар Мадина Жукенова елімізде қыздар арасындағы чемпионды женген жалғыз оқушы. Балқаш қаласының тумасы. Бокспен айналысқаны небәрі 2 жылға жоқтапты. Бұл аралықта 20-ға жоқ қарсыласының кеперішіне төтеп берді. Жібектің жібек мінезі жоғалтпаған Мадинаның бойында қазақ қызына тән қайсарлық та жетеді. Мектептегі ұлдардың өзі Мадинаның жойқын соққысынан тайсақтайтын көрінеді. Ол турнирде мен бірінші орын алып, халықаралық турнирден бірінші чемпион болдым. Өзім рингте өте жақсы ұстайды. Артқа шегіну деген жоқ. Не сол жаққа, не оң жаққа кетіп қалады. Алдындағы баланы көріп тұрады. Ойласын біліп тұрады алдын ала. Тілгере аға Балқаштағы боксшылардың қолдаушысы әрі қорғаушысы. Жастарды бапта бірнеше жылдан бері өз қаржысына турнир өткізіп келеді. Тіпті тоқырау жылдары қабырғасы қақырап, қаңқасы ғана қалған спорт залдарда сақтап қалған осы азамат. Кішігірім қалада жастардың барар жері жоқ. Бақылаусыз қалған бала тура жолдан тез таяды. Осындай сорақылыққа жол бермеу мақсатында ағамыз өз қаржысына спорт зал салып, тегін үйірмелер ашып қойды. Бізде боксте жақсы балалар көп. Олармен тек қана жұмыс істеу керек, жарысқа жиі шығу керек. Ол да енді білесіз ғой, олар жаңағы қаражатқа байланысты, ақшаға байланысты. Егер мысалы бюджеттен спорттан ақша бөліп отырса, мысалы, онда балалар жиі жарысқа шығып отырса, онда әрине көрсеткіш болады. Қыз бала болашағына, ал бокстағы басты қағида қарсыласына барынша жойқын соққы дарыту. Көп жағдайда былғары қолға басқа бағытта алып жатады. Қауіпті спорт түрі қыздарға қажет пе деген осындайда сауал туындайды. Достигается тем, что вот эта спортивная закалка. Балқаш нағыз спортшыларды дайындайтын мекен. Мысалы, Василий Жиров ел мерейін үстем етіп, қазір Америкада киноға түскелі жатыр. Жас спортшыларды даярлайтын мектеп ашты. Боксты қыздар саналы түрде таңдайды. Олардың денсаулығын үнемі қадағалап тұратын дәрігерлер бар. Меніңше спортпен шұғылданған қыздар басқаларға қарағанда дүниеге дені сау ұрпаға келеді. Өйткені олар талапқа бағынады, денсаулықтарын күтеді. Бүгінде елімізде былғары қолғаппен басына жүрген қыздардың қатары 300-ге жетті. Тіпті қыздар боксы олимпиадалық спорт түріне енді. Лондон олимпиадасында жерлесіміз Марина Вальнова 2 дүркін әлем чемпионы Савана Маршалды жеңгені әлі есте. Мадинада Жиров сынды бапкерлерінің үмітін ақтап, халықаралық додада ел абыройын асқақтатсын деп тілейік. Орталық хабардың бүгінгі бейне мұрағатында Мұхтар Әуезовтің ағартушылық қызметін сөз етпекпіз. Алыптың алғашқы ағартушылық еңбегі 1917 жылы жарияланған «Оқудағы құрбыларыма» атты мақаласынан басталады. Одан кейін «Қайсын қолдаймыз» атты мақаласында орысша және ескіше мұсылманша оқыған азаматтарды оқу ісін жүргізуде бір ауызды болуға үндейді. 1918 жылы ана тіліндегі ұлт мектептерін көбейтуге шақырып, оқу ісі атты мақала жазады. 1922 жылы «Қазақ тілі» газетінде қазақ қызметкерлерінің халықты сауаттандыру жолындағы самарқаулығын сынға алады. 1930 жылы Қазақстан оқу комиссариатының шешімімен Бейімбет Майлин, Әлкей Марғұлан үшеуі қазақ әдебиеті пәнінің суретті әдебиет туралы бөлімін жазады. 1957 жылы қазақ тілінің өрісі, сөз қолдану сипаты, орыс тілінен аудару мәселелерін түйіп, ана тіл әдебиетін сүйіңдер деп мақала жазады. Мұхтар Омарханұлы 1897 жылы тап осы 42 айында дүниеге келген. Кәсібі баспагер инженер болғанмен қазір ол тек ән салады. Суперстардан танылған, эстрадада мойындалды. Сүр бойдақ деп жүрген отбасы бар екен. Оған өзі кейінгі кездері жалаң аяқ қыздар қарап жүр. Ол оған пах-пах деп қойып пысқырмай алға тарта береді. Ол жағы бізге айқын,
өзіне де айқын. Себебі ол бәріне төлеп берген. Айқын төлеп берген студиямыздың қонағы. Қарсы алыңыздар. Қош келдің, Айқын. Саламатсыз ба? Амансыздар ма? Қалыпсыз ба? Айқын, бірден сұхбатқа көшейік. Мына сахнада жүргеніңе, өнерде жүргеніңе біраз жыл болды. 10 жыл болды, 10 жылдай болды. 10 жылдай болып қалды. Осы 10 жыл ішінде көрерменіңде тыңдарманыңда тұрақталған шығар. Өзің зерделедің бе? Сенің тыңдарманың негізінен концерттерге мысалы барып тұрамын, концерт беріп тұрамын, райондарда тыңдарман менімен бірге өседі деп ойлаған кезінде басында енді 10 жыл бұрынғы тыңдарман ақырындап өсіп келеді десем, сен кішіреп бүлдіршінге дейін қарай келеді қазір концертке. Апалардан бастап кішкентай балаларына дейін ертіп келеді. Енді концерт өте қызықты болады. Сондықтан тыңдармандар енді жастардың арасында да үлкен кісілердің арасында да бар деп айта аламын. Енді сонда бүкіл Қазақстан тыңдайды деп айтамын, бірақ өзімнің жақсы көретін сүйікті тыңдарманым бар. Дұрыс, көбейе берсін. Бүгінгі бағдарламаға біз арнайы дайындап қойған бейнебаян бар. Соған назар аударып қойдық. Жалаң аяқ қыз бейнебаян. Жалаң аяқ қыз бейнебаян туралы көп не отыр. Енді өзім де бір жағынан түсініп отырмын кішкене қателік істегенімді. Себебі бұл клипті біз Лос-Анджелес қаласында түсірдік, Голливудқа бардық. Ағылшындар қазақша білмейді екен сөйтсе. Қазақша сөздер түсінбейді екен. Олар мүлде әннің сөзіне мағына аудармай, өздері басқаша клип түсірген, соны дайындап бізге жіберген. Біз енді оны қайтадан өзгертуге енді не жоқ, біраз қаражат. Иә, бірақ қаражат кеткен клип, сондықтан енді амал жоқ, енді қайтеміз деп соны жіберіп жатырмыз. Бірақ сонда да енді көп деген бейнеклиптер ол негізі практикада бар. 80-90% бейне баяндар әннің мәтініне қарамай түсіріледі. Мүлде басқа мағынада, басқа бір не, мысалы Пақ-пақ деген клипті мен өзі деп Пақ-пақ қандай ғажап істеп, оның артын жүрген не жоқ, жай сценарий бір күлдіргі бір не сияқты болды. Бұл жерде де сондай не болды. Негізі кез келген тиісетін адам тиіскісі келсе тырнақсына кіргізуге болады негізі. Бірақ енді сонда да енді өзіме де шын айтамын, шыны керек клип аса ұнаған жоқ. Осы әннің қайырмасын бір ыңылдап жібер, сөздері түсініксіздеу. Фио пьенуз итон жебезали домом деген француздың сөзі. Негізі бұл ән жазылғанда алғаш ән келді маған, аранжировкасы келді, музыкасы келді, деп тұрды. Шабыт іздедім де, бір бұл ән не туралы болу керек, қандай сөз, қандай мағынада болу керек деп. Өз үйде Мұқали Мақатаевтың кітабы бар. Мұқали Мақатаев не айтып салған, осы жерде біздің алыс туысқанымыз болып келеді, атамыз болып келеді. Сондықтан кітабын ашып оқи бастадым, шабыт іздедім де, жай бір осы әнге келетін бір не тақырып іздедім де, ары іздедім, былай оқыдым, былай оқыдым. Бір қазда қарап болсам, жалаң қыз деп тұр. Сонымен төпеп тұрған нөсерге қарамай ақ бір қыз кетіп бара жатыр. Жалаң ай деп тура дәлме-дәл кетті де, эврика дедім. Сөзін қойып бәрін салып жүрдім де, сонымен сөйтсем Мұқали Мақатаев адамбыз қайырмасын жазбай кетті. Куплетін жазып қайырмасын жазбай кетті. Қайырмасын ары ойладым, бері ойладым. Ана жерден жалаң аяқ қызым деген келмейді, былай да келмейді, былай келмейді деген ойладым. Енді көптеген нелер кішкене эксперимент түрінде жасайды ғой, қайырмасын ағылшынша жасайды. Сосын ағылшынша істедім, ағылшынша істесем былай да келмейді сияқты. Сосын французша істей салайын дедім да. Жалаң аяқ қыз дегенді французшаға аудардым. Фио пьенуз итон деп тұр екен. Фио пьенуз итон деп как раз келді де, соның орнынан салып жүрдім де. Енді құдай сақтасын, сын болар, бірақ жастарға ән ұнады деген ниеттемін. Дұрыс ақ. Продюсеріңіз, қазіргі продюсеріңіз Ерік Тастанбек. Негізі продюсерім Ерік Тастанбек, бірақ қазір біз кішкене партнерлық қарым қатынастамыз. Себебі продюсерлік 7 жылдай продюсер болды, одан кейін Ерік екеуміз сөйлестік, ол айтты, Айқын, енді сен менен пока кетпей тұр, бір жұмыс істейік бірге дегенде партнер ретінде жұмыс істеп жатырмыз. Өзіңді қай стильдегі әншімін деп ойлайсың? Өзім білмеймін шын айтсам бар. Неше түрлі әндер бар, мысалы мен ресторанда жұмыс істегенмін. Жаныңа қайшы жақын біреумен? Жаныма лирикалық әндер ме жоқ? Не ғой, ол адамның өзінің бір душевный состояние деймін ғой, соған байланысты. Мысалы қазіргі кезде маған бір тез әндер жаныма жақын болып тұрған сияқты. Бір 2-3 жыл бұрын Айқыннан сұрасаңыз, ол кезде лирика кішкене жақын болды.
көңілкеге байланысты, сол адамның сол кездегі, өмір сұратқан кездегі, сол адамның кеші батқан, жағы неше түрлі күйіне байланысты, басқа өмірде болып атқан неше түрлі бір... Нақты бір сезімге әлі тұрақтаған жоқ дейсің ғой. Бірақ енді сонда да енді көбіне мені лирикалық әнші дейді, себебі лирикалық әндерім тарағаны жүрекке көбірек. Сол концертте ән айтқанда лирикалық әндер күтеді менен көбісі бәрі. Әлем чемпионаты болып жатқан кезде Колумбия мен Жапония құрамасының арасындағы ойында сен букмекерден 100 000 теңге ұтып алды дегенді құлағым шалды. Болды. Родригес екі гол салды. Енді ол... Оны сен біліп бардың ба жоқ кездейсоқ? Негізі әлем чемпионатының бүткіл матчтарын бәрін көріп шықтым. Бір-бірден бәрін, басынан аяғына дейін. Негізі ол сонда әлем чемпионаты, Европа чемпионаты болатын кезде мен телевизордың қасынан мен әкетемайсын. А мұна Колумбия мен Жапония ойын сен білдің ба? Тура осылай болатын біліп коэффициенті аз болғандықтан ойын ба? Колумбия жақсы, коэффициент емес, ол жерде Колумбияға коэффициент кішкентай болды, Жапонияға үлкен болды. Бірақ ол жерде неше түрлі басқа да нелер болады. Мысалы, тек қана бір команданың ұтуын емес деп лекция оқып кеткен жерде. Ана голды мынау салады, мына голды мынау салады, бірінші таймдағы счет мынандай болады, бірінші таймда мынау ұтады, анау ұтады деген неше түрлі варианттар. Мен сен 100 000 теңге көтеріп алдым. Қанша теңге сол кезде? Ол кезде 100 000 теңге көтергенде мен басында бардым да 10 000 теңге салдым. Бірінші матчта. Одан кейін 10 000-нан 20 көтердім. 20-дан 25, одан кейін қайтадан 15, одан кейін қайтадан 30, 20, одан кейін 100 сөйтіп ары бері. Өмір сонда ғой, өзі біресе береді, біресе алады деген сияқты. Жарайды, түсінікті. Ендеше осы жерде сұхбатымызға нүкте қояйық. Кезекті сіздің әніңізге берейік. Туған жердегі жаңа ән, бұл әннің сөзінің авторы Данияр Шенгербаев және әкем Нұртан Төлепбергенұлы екеуі жазған. Музыкасы Данияр Шенгербаев. Қабылдаңыздар, Айқын сахнада. Жер айналдым сені, бауларың тауларың мені, бабаларым аңсаған мекен, туған жерім айналдым сенің қасиетіңе. Туған жерім, бабаларым аңсаған мекен, туған жерім айналдым сенің қасиетіңнен. Туған жерім, айналайын, айналайын аспаныңда. Айналайын, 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 айналайын.
Адамға қараңызшы. Екі құлақ пен бір ауыз. Демек, көп тыңдап, аз сөйле деген. Ал біз құдды екі ауыз, бір құлағымыз бардаймыз. Көп сөйлейміз, аз тыңдаймыз. Недік бітті тағы. Болды. Енді қазір мен сөйлеуді доғарамын да, сізді тыңдаймын. Қане, не дейсіз? Уақыт болды. Бұл жолы кеш болды. Келесі жолы уәдемде тұрар ма екен? Қайырлы кеш.